Біздің алдымызда сіздің үнтаспаңыз тұр, Димаш аға деп оған ат қойыпсыз. Осының сыр неде? Бұның сыры енді мен мынау айтар едім, біріншіден жаңа өзің басында айтып кеттің, 2007 жылы осы мынау Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев қоры шағын бір Димаш ана Димекеңе арналған әндердің байқауын өткізді. Ол енді ауқымды болған жоқ, өзі де несі де шағын. Сол жерге осы маған ұсыныс түсіп, сол жерде марқұм кәрі қайтыс болып кетті, Сейдуәлі Әбубәкір деген ақсақал болды. Сол кісі сөзін алып келген екен. Қарасам енді шын айтам, ана сөз маған керемет әсер етті. Оның үстіне өзім де бір енді бұл апта Димекең жаңағы уақытысында оқыдық. Құдайға шүкір тәлім тәрбие алдық, жоғары оқуын орнын бітірдік, енді қолын алмасақ та сырттай жақсы білеміз. Сондықтан бұл жерге де енді мен көрейін деп ойланып көрген бір әдемі, бір әуен, сондай мұңды, сағынышты әуен шықты. Сөйтіп ол байқауда болып едік. Енді байқауда ол жерде мынандай орын деген жоқ, бірақ мына ән ең үздік, осы дұрыс ән болған екен деп жаңа Әбдіхан Нұрмағанбетов алып шықты, айтып сонымен. Бұл әнге жаңағы біздің мына облыстық мәдениет басқармасы сол 2007 жылғы жыл әні деп жылдың соңында өзінің бағасын берді. Бұл енді сондықтан бұл ән мен үшін ыстық, мен үшін ыстық алар орны ерекше. Одан кейін бұл жердегі менің мақсатым не болды? Осындай ән жазып едім, осындай болып еді деп жаңа бір екі кесем осы жоғары оқу орындарында оқып жүрген біздің жаңағы әншілеріміз менімен келіп тұратын. Сөйтсем осы Қонаев атамызды білмейді екен. Сосын ойладым, бұл бір жағынан мына кісінің рухы ырза болсын, екінші жағынан бұл кісінің жаңағы насихаттау мақсатында енді Димаш аға деп мен алдымен барып Қонаев қорымды сөйлестім. Ертең тағы да бұл неғыл деп былай болып кетті, жоқ мынауың жақсы нәрсе екен деді. Сөйтіп мынаның ішінде мен жаңағы тек қана Димаш аға деп қойған жоқ, мынаны алғанда мына жерге ол кісінің жаңағы өмір дерегін бердім суретімен. Білсін бұл кісі енді ширек ғасырдан астам уақыт біздің Қазақстанды басқарды. Бұл дүние жинаған кісі емес енді. Бұл бүкіл өзінің жаңағы күш қуатын осы жаңағы мен осы біздің халықтың, халқымыздың, жаңағы еліміздің өркендеуіне жұмсаған өзі иманды кісі болғандықтан мен өзім бір жағынан бұны қуаныш тұтамын. Одан артық мен ойлаймын, бұл да бір алланың сәтін салған өзі бір дүние болды. Тарихтағы сөз жоқ сен ұлытылған істеріңді бола ма ұмытылған Димаш аға кигізген шарап